Balqaş Gölü'nden balık avlauğa salınğan tıyım merzimi bugün ayaqtaldı. Al ertengden bastap balıkçılar jappay su marjanın süzüge kirsed. Alayda Aydın Gölden esibesin ayırıp oturgan jurtşılıkta ile özinin Balqaşqa quyar tüsü qayrandatıp qalğan alaŋdatıp otur. Balqaş Gölü'nde quyatın jerin tereziñ mineki ötsep jatırmız. Mine şamamen mineki. Қазіргі таңда 1 метр енді. Сейтжан Сатанов бала кезінен балық аулаумен айналысады. Аймақты 5 саусағындай білетін ол, Іленің Балқашқа құяр тұсы қашан тереңдетілгені есімізде жоқ. Көп жылдан бері көңіл бөлінбегеннен өзен мен көлдің қосылған жеріне құм жиналып, кемелердің табаны тиетін болып дейді. Кемелер шығамай қалады. Ауарайы бұзылып, алысқа кетіп қаламыз, сол жерде қиын. Бір-біріміз сүйретіп, сол кешке орнық қаламыз, жерге орнық қаламыз. Мына ауарайы құбылмалы ғой енді. Көл болғаннан кейін. Аймақтағы 18 шаруашылық Балқаш көлінен балық аулайды. Соның 4-теуі Құйған ауылында тіркелген. Олардың қолданып жүрген техникалары ескі, тіпті кейбірі зауыттан жарты ғасыр бұрын шыққан. Сондықтан балықшылар жыл сайын науқан алдында кемелерді жамап, жасқап, қозғалтқышын жөндеп, жарамсыз бөлшектерін ауыстырады. Қазір де солай істеп жатыр. Бұрын кезінде шығарылған ол моторлар. Қазір уже үкіметтің машинаға пайдаланбайды да. Сонда суда ойылып салатын да. Сол байын жаса қалып қойғандар. Балқаш шахтаны алып береді, өзім салам. Қазақстан шығару керек қой. Қашанға ескі үйлермен жүре береді. Жаңадан шығарып отсам, мыналарды мысалы. Мынаның бәрін тастап. Жақсы болды бәрін өйтіп. Балықшыларға кішкене жеңілдеу болады ғой. Таза жүресің әйтеуір, майға түспейсің. Биыл Балқаш көлінен 5000 тоннадан аса балық аулауға рұқсат беріліп отыр. Ертеңнен бастап балықшылар үйреншікті жұмысына кіріседі. Науқан алдында олар өзекті мәселені көтеріп, шаруашылық атынан әкімдікке хат жазған. Сол хатпен бізге шыққаннан кейін бұл кісілерге біз сол осы су тазалау арнасын тазалау организациясымен бір-біріне келісімшарт отыруға және кездестіруге ықпалын жасадық. Соның нәтижесінде енді ауызша келістік. Егер ол кісілер уақытында бітсе, біздің мына іле арнасын теңізге шыға берсін, тазалап береді. Бұл жұмыстар күзге дейін жасалуы керек. Өйткені су тартылғанда кемелердің Балқаш көлінен өзенге қарай өтуі тіпті қиын болады дейді балықшылар. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.